2023 Райымбек ауданында аумақтық қорғаныс бойынша әскери міндеттілер арнайы тактикалық оқу-жаттығудан өтті. Мұнда 20 мен 45 жас аралығында 72 әскери міндетті өз борыштарын өтеп, жауынгерлік дайындықтарын пысықтады. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Алматы облыстық аумақтық қорғаныс бригадасы барлау іздеу батальоны мен ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің бөлімшесіне бір топ содырдың шекара бұзып өткені туралы жедел ақпар келіп түсті. Әскерилер сасқан жоқ, жедел штаб құрып қатерді жоюға бірлесе қимылдады. Сөйтіп шекарашылар жалпы саны 40 қаралық қарулы топпен қоян-қолтық ұрыс салып 18 бұзақының көзін жойды. Екеуін тұтқындап қалғандарының бетін қайтарды. Осылайша барлық операцияны жарты сағатқа жетпей аяқтады. Қостөбе ату базасындағы бұл тактикалық оқу-жаттығуға қатысқандар жас сарбаздар емес, қайта 45 жасқа дейінгі аудан аумағындағы әскери борышкерлер жалпы саны 72 адамды құрайды. Олар 5 тамыздан бастап бүгінге дейін 10 күн бойы жаттығу алаңында аумақтық қорғаныс бойынша әртүрлі тактикалық дайындықтардан өтті. Жаман айтпай жақсы жоқ, іргеден жау қарасы байқала қалса, етек жеңіміз жинақы болуы тиіс дейді өз борышын өтеушілер. Дәлелдеу үшін осы оқу-жаттығу жиынына қатысып отырмыз. Осыдан 10 жыл бұрын біз әскери кафедраны бітіргенбіз. Звание лейтенант болатын. 10 жылдан кейін осы Алматы облысы Райымбек ауданында ұйымдастырған оқу-жаттығу жиынына өз еркіммен келіп қатысып, Қазақстан Республикасының азаматы ретінде борышым өтеп осы оқу-жиынға қатыстым. Осы оқу-жиын өте жоғары деңгейде өтті. Оқу жиынды ұйымдастырған азаматтарға, барлық азаматтарға өз рахметімді айта отырып, осындай оқу жиын жаттығулары Райымбек ауданында жиі ұйымдастырылып тұрса деймін. Әскери міндеттілер арнайы дайындық барысында тактикалық және атыс даярлығы, байланыс жеткізу, саптық әзірлік, химиялық, биологиялық тазалау, шұғыл медициналық көмек сынды бірлескен іс-қимылдар мен саяси патриоттық іс-шараларды пысықтады. Олардың басты міндеті аумақтық қорғанысты бекемдеп, жауынгерлік іс-қимылдарды жүзеге асыруға бағытталған. Кезінде офицер, сержанттар, солдаттар өздері қызмет еткендер, қазір олар запаста жүргендер. Запас жүргенде солдаттың білімдері және практикалық дайындықтарын есіне салып, үйретіп, дайындап, әрқашанда дайын болу керек аумақта қорғаныс әскерлері. Өте жақсы жағынан бағажы бағдарын көрсетті, білімдерін практикалық дайындығын бәрі жақсы көрсетті. 10 күндік дала дайындығын табыспен аяқтаған аумақтық қорғаныс бригадасы құрамындағы әскери міндеттілер Алматы облысы және аудан әкімдігінің құрмет грамотасы және алғыс хаттарымен марапатталды. Сондай-ақ шендері бір дәрежеге жоғарылады. Ал алда мұндай оқу-жаттығу Кеген ауданында өз жалғасын таппақ. Құрманғап Қасымжанұлы, Хангелді Ахметханов, Жетісу арнасы.